сәлеметсіздерме оқушылар бүгін алтыншы сынып есептерін шығрамыз тоғыз жүз отыз сегізінші есептен бастайық теңсіздіктерді шешіңдер дейді төртіншісінде бес икс кіші жиырмадан дейді бұл жерде x қандай саннан кіші екендігін табу үшін икс кіші болады жиырманы беске бөлеміз сол кезде икс төрттен кіші болады екен келесі алтыншысында икс кіші болады үш бөлінген алты ол нөл бүтін тең сонда жауабы икс нөл бүтін кіші болады екен келесі тоғыз жүз отыз есепте екіншісін көрсетейін бір сегіз екі үш сандарының қайсылары мына теңсіздігінің шешімі болады дейді оны табу үшін мына теңсіздікті алдымен шешіп аламыз үш икс кіші немесе тең мына бесті теңсіздіктің келесі бетіне жетінің қасына өткіземіз жеті қосылған бес болады сонда 3, икс кіші немесе тең бұл жерде иксті тапсақ x, кіші немесе тең болады он үшке бөлеміз төрт болады бұл шешімді сандар аралығы арқылы жазатын болсақ бұл минус шексіздіктен төртке дейін болады төртте мінекей төрт үлкен немесе тең деп тұр онда төртте тік түр жақша болады ал минус шексіздік пен плюс шексіздікте үнемі жай жақша болады сонда бұл аралықта бір саны жатады онда бұл бір саны мына теңсіздіктің шешімі болады Келесе сегіз мына аралықта жатпайды сондықтан бұл болмайды екі жатады болады үште болады келесі есепте теңсіздіктерді шешіп шешімдерін жиынын сан аралығы арқылы жазыңдар дейді бес пен екіншісін көрсетейін бесіншісінде мінекей теңсіздіктің екі жағында сегізге бөліп жібереміз сол кезде сегіз икс бөлінген сегіз ол кезде x қалады үлкен немесе тең жиырма төртті сегізге бөлсек үш болады сан аралығы арқылы жазатын болсақ икс үлкен немесе тең үштен деп тұр онда үштен үлкен сандар немесе үшке тең сандарды аралығын былай жазамыз. 3 бұл теңсіздікке кіреді себебі x үлкен немесе тең 3-тен деп тұр. Үлкен немесе тең десе, тік жақша қоямыз. 3-тен +8-ге дейін болады. Және 3 санында қоса алғанда ал ал келесі екіншісінде бұл жерде мына минустан құтылу үшін теңсіздіктің екі жағында минус 1-ге көбейтіп жіберейік. Онда теңсіздікке екі жағына да минус санды көбейтсе, теріс санды көбейтсе, теңсіздік таңбасы ауысады. Мінекей 8x үлкен немесе тең болады минус бірге көбейттік енді отыз екіні де минус бірге көбейтсек минус отыз болады мінекей теңсіздік таңбасы ауысты енді теңсіздіктің екі жағында сегізге бөлеміз мына сегізден құтылу үшін теңсіздіктің екі жағында сегізге бөлген кезде икс үлкен немесе тең минус отыз екіні сегізге бөлсек минус төрт болады сонда сандар аралығы арқылы жазатын болсақ минус төрттен плюс шексіздікке дейін болады төртте тік жақша болады себебі x үлкен немесе тең деп тұр бұл жерде минус төрттен плюс шекіздікке дейін болады келесі тоғыз жүз қырық бірінші есептің бес пен бұл жерде де теңсіздікті шешу керек мінекей икстің қасында тұрған екіні теңсіздіктің келесі бетіне өткізейік онда 11 азайтылған екі болады бұл үлкен немесе тең икстан болады сонда тоғыз үлкен немесе тең икс сонда былай жазып алайық икс кіші немесе тең тоғыздан деп тұр ал келесі алтыншында мына бес игректі теңсіздіктің келесі бетіне өткізейік сонда үш игек азайтылған бес игрек болады ол жерде минус екі игрек шығады үлкен төртті жазып қоямыз енді мына теңсіздіктің екі жағында минус екіге бөліп жіберейік мінекей теңсіздікті екі жағында теріс санға бөлсек теңсіздік таңбасы ауысады ол кезде игрек кіші төртті минус екіге бөлсек минус екі шығады келесі есепте мына теңсіздіктерді шешіп шешімдер жиынын координаталық түзуге кесіндеңдер дейді бес пен алтыны ісін көрсетпеймін бесіншісінде төрт икс мына қосылған бесті теңсіздіктің келесі бетіне өткіземіз жиырма азайтылған бес болады 21-ден бесті азайтсақ 16 алты болады сонда X кіші немесе тең теңсіздіктің екі жағында төртке бөліп жібереміз сонда X кіші немесе тең төрт болады төрт иксті төртке бөлсек X шығады ал он алтыны төртке бөлсек төрт шығады ал енді осы шешімін координаталық түзуге кескіндейміз координаталық түзуімізді сызамыз төрт нүктесін тауып аламыз және төрт үлкен немесе тең деп тұр тан онда нүктесі төрттің боялады өйткені үлкен немесе тең деп тұр енді X тан үлкен немесе тең дейді онда X мында мында жатады төрттен кіші жағында жатады себебі X кіші болып тұр төрттен немесе тең болып тұр сонда координаталық түзуде былай кескінделеді сонда минус шексіздіктен төртке дейін болады төрт нүктесі боялып тұр тік жақша болады ал минус шексіздікте өнемі жай жақша болады ал келесі алтыншысында мына минус жетіні теңсідіктің келесі бетіне өткіземіз минус 25 қосылған жеті болады сонда 9 үлкен минус 18 болады теңсіздіктің екі жағында тоғызға бөліп жібереміз ол кезде тоғыз иксті тоғызға бөлсек икс қалады үлкен минус он сегізді тоғызға бөлсек минус екі қалады енді координаталық түзуде минус екі нүктесін тауып аламыз ол нүкте боялмайды себебі кіші деп тұр икстан кіші немесе кіші немесе тең болса ол кезде нүктесі боялатын еді бұл мында ғана кіші деп тұр ал енді икс минус екіден үлкен дейді Онда координаталық түзуде минус 2-ден плюс 8-дік кедейін болады. Жасып қойық шешімін. Минус 2-ден плюс 8-дік кедейін. 2-де жай жақшы болады, себебі нүктесі бойылып тұрған жоқ. Келес есептің 3 бен 6-ын үшін көрістейін. 3-ын үшін x-арын теңсіздіктің сол жағына жинайық, жағы, ал сандарды теңсіздіктің 10 жағына жинайық. Жағы. Сонда минус x, мұна 10 жағында тұрған 2x-ті теңсіздіктің сол жағына шығарамыз азайтылған екі икс болады кіші немесе тең ал сандарды теңсіздіктің оң жағына жинемыз минус бес минус бір болып өтеді сонда ұқсас қосылғыштарды біріктірсек минус үш икс кіші немесе тең минус алты болады енді теңсіздіктің екі жағында бірдей санға бөлеміз ол минус үшке бөлеміз себебі мына икстің алдындағы тұрған минус үштен құтылуымыз керек сол кезде теңсіздіктің екі жағында теріс санға бөлсек онда теңсіздік таңбасы ауысады X үлкен немесе тең минус алтыны минус үшке бөлсек екі болады ал енді келесі алтыншында да алдымен икстары барларды теңсіздіктің сол жағына шығарайық алты x азайтылған екі икс болады кіші тоғыз азайтылған бір болады ұқсас қосылғыштарды біріктіреміз төрт икс кіші сегізден енді теңсіздіктің екі жағында мына төрт санына бөліп жібереміз сонда x кіші болады сегізді төртке бөлсек екі болады келесі есепте екіншісін көрсетейін игктің қандай мәнінде өрнектің мәні оң сан болады дейді ең біріншінде бір азайтылған иек тұр бұл бір азайтылған иек өрнегінің мәні оң сан болады егер бұл нөлден үлкен болса енді осы теңсіздікті шығарамыз мына минус бірде теңсіздіктің келесі бетіне өткізейік сонда минус Y үлкен болады минус бірден енді теңсіздіктің келесі екі жағында бірдей минус бір санына көбейтіп жіберейік сол кезде Y кіші болады теңсіздік таңбасы ауысады себебі теңсіздіктің екі жағында теріс санға көбейтіп жатырмыз сонда Y кіші минус бірді минус бірге көбейтсек бір болады бұл екіншісі ал біріншісінен тағы бірін көрсетейін бұл біріншінде, x икстің қандай мәндерінде өрнектің мәні теріс сан болады дейді Мұнда алты азайтылған x дейді алты азайтылған x өрнегінің мәні теріс сан болады егер мына өрнек 0 санынан кіші болса сонда алтыны теңсіздіктің келесі бетінен өткіземіз минус икс кіші минус алты болады теңсіздіктің екі жағында минус бірге көбейтіп жібереміз сонда икс үлкен алтыдан болады сонда жауабы мынау өрнекте тің мәні 6-дан үлкен болса онда мына өрнектің мәні теріс сан болады келесі 945 жүз қырық есепте квадраттың периметрі 20 сантиметрден артық бірақ жиырма сегіз сантиметрден кем дейді квадраттың қабырғасының ұзындығын бағалаңдар дейді егер квадраттың қабырғасын x деп алсақ бұл квадраттың қабырғасы болсын онда квадраттың периметрі төрт көбейтілген X болады енді осы квадраттың периметрі 20 сантиметрден артық болса дейді 20 сантиметрден артық бірақ 28 сантиметрден кем дейді онда оны былай жазамыз квадраттың периметрі 20 сантиметрден артық бірақ 28 сантиметрден кем квадраттың қабырғасын бағалаңдар дейді мінекей квадраттың қабырғасы деген бізде X. ал мында төрт көбейтілген X болып тұр онда мына төртті мына теңсіздіктердің барлық жағын төртке бөліп жіберсек болады сонда жиырма бөлінген төрт бес болады кіші төрт x бөлінген төрт x болады кіші жиырма бөлінген төрт жеті болады сонда жауабы квадраттың қабырғасы бес сантиметрден көп бірақ жеті сантиметрден кем келесі айман екі дәптер және елу теңгеге бір қаламсап сатып алды дейді барлығына жүз жетпіс теңгеден кем ақша төледі дәптердің бағасын бағалаңдар дейді дәптердің бағасын x деп алсақ дәптер бағасы онда айман екі дәптер сатып алған онда ол екі дәптерге 2x теңге төлеген мінекей айман екі дәптер және елу теңгеге бір қаламсап сатып алған екі икс ақша жұмсады тағы да елу теңгеге қаламсап сатып алған осы барлығына жүз жетпіс теңгеден кем ақша төлеген кіші жүз болады сонда осы теңсіздікті шығарамыз екі икс кіші болады мына елуде теңсіздіктің келесі бетіне өткіземіз жүз жетпіс азайтылған елу болады ол жүз жиырмаға тең енді теңсіздіктің екі жағында екіге бөліп жібереміз мына екіден құтылу үшін сонда икс кіші болады жүз жиырманы екіге бөлсек алпыс болады сонда жауабы дәптердің бағасы алпыс теңгеден кіші екен келесі есепте екі қаланың арақашықтығы 300 жүз километрден кем болады дейді мінекей мынау екі қаланың арақашықтығы болсын бұл арақашықтық үш жүз километрден кем дейді яғни мына арақашықтық x болса бұл арақашықтығы үш жүз километрден кем десе осылай жазып қоямыз енді поезд бір қаладан шығып екінші қалаға қарай үш сағат жүргенде екінші қалаға дейін 45 километр қашықтық қалды дейді пойызд үш сағат жүргеннен кейін мынадай жол өтсе бұл үш сағат жүргендегі жолы болсын осындай жол жүріп өткеннен кейін екінші қалаға дейін тағы да 45 километр жол қалған 45 километр жылдамдығын бағалаңдар дейді жылдамдықтың формуласы в тең болады s бөлінген т еді қашықтықты уақытқа бөлгенде жылдамдық шығатын ал енді осы жылдамдықты бағалау керек сонда бұл жерде в бұл жерде кіші деп тұр кіші болады с тің орнына үш азайтылған 45 болады мінекей қырық бес километр қалды деп тұр ал сағатымыз бізде үш сағат жүрген біз үш сағатта жүргендегі жолын алдық үш азайтылған қырық деп мінекей барлығы үш 300 жүз еді үш жүзден кем еді одан 45 бесті азайтып тастадық сол кездегі жол бойынша есептеп жатырмыз ол кездегі жол мынадай болса онда үш сағат жүрген мінекей үшке бөлдік енді осы теңсіздікті шығарамыз үш жүзден қырық бесті азайтса екі бес болады ал екі жүз елу бесті үшке бөлсек сексен бес болады сонда пойыздың жылдамдығы 85 бес километр бөлінген сағаттан аз болған сағат мында келесі есепте теңдеуді шешіңдер дейді бұл жерде пропорциямен мына бөлімде тұрған үшті қарама қарсы тұрған беске көбейтеміз пропорцияны қолданып сонда екі игек қосылған бір тең болады үшті беске көбейтсек он бес болады енді мына бірді теңдеудің теңдіктің келесі бетіне өткізсек екі игрек тең болады он бестен бірді азайтсақ он төрт болады сонда игрек тең болады жетіге мінекей жеті деген мәніне бұл в еді в әрпін біріншіне жазып қоямыз келесі тоғыз жүз елуінші есептің екіншісін көрсетейін бұл жерде игрктің қандай мәндерінде мына өрнегінің мәні теріс сан болады дейді мына өрнегінің мәні теріс сан болу үшін бұл нөлден кіші болу керек енді осы теңсіздікті шығарамыз и қосылған екі бүтін оннан сегіз мына жақшаны алып тастап жазсақ болады жақшаның алдындағы таңбасы оң онда жақша ішіндегі қосылғыштардың таңбалары сақталып ашылады. Қосылған 9 бүтін онан сегіз, азайтылған 3 иғырт болады. Кіші нөлден, енді мұнан сандарды теңіздіктің оң жағына шырайық. Сонда иғырт азайтылған 3 иғырт, кіші болады. Минус 2 бүтін онан сегіз, азайтылған 9 бүтін онан сегіз болады. Сонда енді ұқсас қосылғыштарды біріктіреміз. Минус 2 иғырт, кіші болады. Минус 12 18, оннан алты шығады енді мына игректің алдындағы минус екіден құтылу үшін теңсіздіктің екі жағында минус екіге бөліп жібереміз сонда минус екі икті минус екіге бөлсек ир қалады және теңсіздіктің екі жағында теріс санға бөлсек онда мына теңсіздік таңбасы ауысады мында кіші болып тұр онда мында теріс санға бөлген кезде теңсіздік таңбасы ауысып игрк үлкен болады енді минус он екі бүтін оннан алтыны менсекке бөлсек алты бүтін оннан үш шығады жауабы осындай келесі 951-ші елу бірінші есептің екі мен алтыншысын көрсетейін теңсіздіктерді шешу керек мына -тар, тар барларды теңсіздіктің сол жағына жинайық ал сандарды теңсіздіктің оң жағына жинаймыз сонда 3x азайтылған 4x болады кіші немесе тең енді сандарды теңсіздіктің оң жағына жазайық минус 5, азайтылған бір болады енді ұқсас қосылғыштарды біріктіреміз 3x-тан 4x-ті азайтсақ минус x болады кіші немесе тең минус 5 минус 1 минус 6 болады енді мына x-тің алдындағы минустан құтылу үшін теңсіздіктің екі жағында минус 1-ге көбейтіп жіберейік теңсіздіктің екі жағында теріс санға көбейткен кезде мына теңсіздік таңбасы өзгереді Сондай x үлкен немесе тең болады дан болады 6ны минус бірге көбейткен кезде шықты ал енді келесі алтыншында да мына X барларды теңсіздіктің сол жағына жинайық ал сандарды оң жағына шығарамыз алтыдан x, азайтылған x болады үлкен минус үштен бір азайтылған екіден бір болады ортақ бөлімге келтіреміз мұнда алтыдан ал мында екіден мында үштен береміз мында бөлімі алтыға келіп тұр мұнда бірден берсек болады Сонда бөлімі мұнда 6, алымында 2 азайтылған 6x, ол минус 5x болады. Бұл үлкен енді мында бөлімі 6 болады, алымында минус 2 азайтылған 3 болады. мында минус 5 шығады. Енді мына x-тің алында тұрған минус 6-дан 5-түр x-тің алында x-ға көйтіліктір. Енді осынан құтылу үшін тенгіздіктің екі жағында осыған бөл бөлеміз минус 5-ке. сонда теңсіздікті терістанға бөліп жатырмыз ол кезде теңсіздік таңбасы ауысады икс кіші болады минус 6 дан бесті минус 5-ке бөлсек бір шығады келесі 952 жүз елу екінші есепте теңсіздіктерді үшін дейді 6 де, көрсетейін алдымен да, алды мына жақшаны 5-тен үшке көйтіп ашып аламыз бірінші 5-тен үшті бес уға көбейтеміз бес пен бес үш у болады азайтылған бестен үшті үштен екіге көбейтеміз ол кезде үш пен үш қысқарады сонда бестен екі шығады бұл кіші у қосылған жетіден алтыдан кіші екен енді улары барларды теңсіздіктің сол жағына жинаймыз үш у азайтылған у кіші ал сандарды теңсіздіктің оң жағына жинаймыз жеті бүтін оннан алты қосылған бестен екі дегеніміз ол нөл бүтін оннан төртке тең өйткені мінекей бестен екіні жазайық алымы мен бөлімін екіге көбейтіп жіберейік сол кезде оннан төрт шығады бұл оннан төрт дегеніміз нөл бүтін оннан төртке тең енді ұқсас қосылғыштарды біріктіреміз мына жерден үш удан уды азайтсақ екі у болады бұл кіші жеті бүтін оннан алтыға нөл бүтін оннан төртті қоссақ сегіз болады енді мына екіден құтылу үшін теңсіздіктің екі жағында осы екіге бөліп жібереміз сонда у кіші болады сегізді екіге бөлсек төрт шығады сонда жауабы осындай екен келесі тоғыз жүз елу үшінші есептің біріншінде қандай мәндерінде мына берілген бөлшектер дұрыс бөлшек болады дейді дұрыс бөлшекте алымы бөлімнен кіші болу керек сол кезде бөлшегіміз дұрыс бөлшек болады сонда екі икс қосылған бес бұл алымы бөлімінен кіші болу керек x қосылған 6-дан. сонда бұл бөлшегіміз дұрыс бөлшек болады мына x-ті теңсіздіктің мына бетіне ал мына 5-ті теңсіздіктің оң жағына шығарамыз сонда 2x азайтылған x, x болады кіші 6 дан азайтамыз 5-ті 1 болады сонда жауабы x-ымыз 1-ден кіші болған жағдайда мына бөлшегіміз дұрыс бөлшек болады ал енді екіншісінде мына бөлшегі қандай жағдайда бұрыс бөлшек болады дейді бұрыс бөлшек болу үшін мінекей бөлшектің алымы бөлімінен үлкен немесе бөліміне тең болу керек мінекей бұл бөлшектің алымы бұл бөлшектің алымы бөлімінен үлкен немесе тең болса онда бұл бөлшек бұрыс бөлшек болады сонда 3X үлкен немесе тең мына жетіні теңсіздіктің келесі бетіне өткіземіз он азайтылған жеті үш болады енді теңсіздіктің екі жағында үшке бөліп жібереміз ол кезде икс үлкен немесе тең бір болады келесі тоғыз жүз елу төртінші есептің алтыншы шішін көрсетейін теңсіздікті шешіңдер дейді бұл жерде алдымен мына жақшаларды мына төртке мына жақшаны үшке көбейтіп ал мына жақшаны екіге көбейтіп жақшаларды ашып аламыз сонда төртті бірінші үш иеқа көбейтеміз он екі игрек болады келесі төртті минус бірге көбейтсек минус төрт болады минус үшті игреке көбейтсек минус үш игрек болады ал минус үшті минус бірге көбейтсек қосылған үш болады бұл үлкен енді мына екіні үшке көбейтеміз бірінші алты болады енді екіні ике көбейтсек қосылған екі ирек болады енді теңсіздіктің сол жағына игректарды ал оң жағына сандарды жинаймыз он екі игрек азайтылған үш ирек азайтылған екі иг үлкен болады алты қосылған төрт азайтылған үш болады енді ұқсас қосығыштарды біріктіреміз он екі игрек азайтылған үш игрек тоғыз иек болады одан екі игекті азайтсақ жеті игек болады бұл үлкен мына екеуін қоссақ он оннан үшті азайтсақ жеті болады енді мына игриктің алдындағы жетіден құтылу үшін теңсіздіктің екі жағында жетіге бөліп жібереміз жеті игрек бөлінген жеті игек болады бұл үлкен жетіні жетіге бөлсек бір болады келесі тоғыз жүз елу бесінші есепте тік төртбұрыштың ұзындығы он бір сантиметр дейді ал бұнда ені берілмеген енін в деп алайық енді осы төртбұрыштың периметрі дейді периметрін жазып қояйық тік төртбұрыштың периметрі екі көбейтілген ұзындығы мен енінің қосындысы еді жақша ішінде 11 бір қосылған в болады енді осы оның периметрі дейді қабырғасы 8 сантиметр квадраттың периметрінен кем болу үшін дейді мына ені неше сантиметрден кіші болу керек дейді алдымен қабырғасы 8 сантиметр квадраттың периметрін тауып алайық бұл квадраттың периметрі p квадрат тең болады 4 көбейтілген 8 тең 32-ге. сонда тік төртбұрыштың периметрі квадраттың периметрінен кем болу керек Е, мында айтып тұр кем болу үшін мына ені неше метрден кем болу керек дейді онда былай жазамыз 2 көбейтілген 11 қосылған В, кем болады, кіші 32-ден мына квадраттың периметрінен кіші деп тұр. Ал енді осы теңсіздікті шығарамызда мына в ны тауып аламыз. Бұл В ені бізге табу керек осы. Алдымен теңсіздіктің екі жағында мына 2-ге бөліп жібереміз. Сонда 11 қосылған В, кіші болады, 32-ні 2-ге бөлсек 16 болады енді мына в ның қасындағы он бірді теңсіздіктің келесі бетіне өткіземіз сонда в кіші болады 16-дан он бірді азайтамыз бес болады сонда жауабы тік төртбұрыштың ені 5 сантиметрден кіші болу керек келесі тоғыз жүз елу алтыншы есепте саяхатшылар қайықпен а пунктінен мінекей а пунктінен мына в пунктіне дейін үш сағат 30 минуттан кем уақытта барып және қайтқан мінекей барып қайтқан дейді мына а пунктінен шыққанда в пунктіне дейін барған және қайтқан осы уақытқа үш сағат 30 минуттан кем уақыт кеткен қайықтың тыны тынық судағы жылдамдығы мінекей в қайық деп қояйық ол 5 километр бөлінген сағатқа тең ал ағыстың жылдамдығы в ағыс тең екі километр бөлінген сағатқа тең а пункті мен в пунктінің арақашықтығы неше километр болуы мүмкін дейді мына екеуінің арақашықтығы неше километр болуы мүмкін біз алдымен оны білмейміз x деп аламыз мына үш сағат 30 минутты минутын сағатқа айналдырайық онда үш сағат үшке тиіспейміз мына 30 минутты сағатқа айналдыру керек отыз минутта екіден бір сағат бар өйткені отызды қа бөлеміз отыз бен алпыс 2 екіден бір шығады сонда үш сағат 30 минутта үш бүтін екіден бір сағат бар екен енді біз сағаттың формуласын жазайық жылдамдықпен мына арақашықтық арқылы т тең болады s бөлінген v ға енді осы формула арқылы біз мына есебімізді шығарамыз алдымен саяхатшылар қайықпен а пунктінен в пунктіне дейін 3 сағат 30 минуттан кем уақытта барып а пунктінен в пунктіне дейін барып және қайтты деп тұр қайтқан в пункттен а пунктіне дейін қайтадан қайтқан мінекей өзен бойымен иә қайықпен ағыстың жылдамдығы былай деп алайық а пунктінен в пунктіне дейін деп алайық яғни саяхатшылар а пунктінен в пунктіне дейін бара жатқанда ағыс жылдамдығымен жүзген ал қайтадан в пунктінен а пунктіне дейін қайтып келе жатқанда ағыс жылдамдығына қарсы бағытта да жүзген онда біз мына формуланы пайдаланатын болсақ мінекей s бөлінген в алымындағы s ол арақашықтық біз оны x деп алдық x болсын ал бөлімінде в а пунктінен в пунктіне дейін бірінші барған былай ол кезде жылдамдығы мінекей ағыс жылдамдығымен жүзген дедік жаңа онда қайықтың жылдамдығына ағыстың жылдамдығы қосылады бес қосылған екі болады мінекей қайықтың жылдамдығына ағыстың жылдамдығын қостық және олар в пунктінен а пунктіне дейін қайтадан қайтқан қосамыз қашықтығы тағы да X болады в пунктінен а пунктіне дейін және ол кезде мына ағысқа қарсы бағытта жүзген онда қайықтың жылдамдығынан азайтамыз ағыстың жылдамдығы енді осы барып қайтқан арақашықтығын үш сағат отыз минуттан кем уақытта барып қайтқан онда бұл кіші болады үш бүтін екіден бірден енді осы теңдеуді шығарамыз мында X бөлінген жеті болады қосылған X бөлінген үш кіші үш бүтін екіден бірді бұрыс бөлшекке айналдырсақ екіден жеті болады енді мында ортақ бөлімге келтіріп қосайық мында үштен береміз ал мында жетіден береміз сонда бөлшек бөлімі 21, алымында 3 икс қосылған 7 икс болады ол 10 икс қа тең иксі мында жазып қояйық бұл кіші екіден жетіден енді осы жерден x-ті табатын болсақ икс кіші болады пропорцияны қолданамыз мына 21 бір алымындағы жетіге көбейтіледі ал мына он бөліміндегі екіге көбейтіледі сонда екі көбейтілген он алымында жеті көбейтілген жиырма бір болады сонда алымында жүз қырық жеті шығады бөлімінде екіні онға көбейтсек жиырма болады сонда икс кіші мынадан немесе жеті бүтін жүзден отыз бестен мінекей сонда а пунктінен в пунктіне дейінгі арақашықтық жеті бүтін жүзден отыз бес километрден аз екен келесі тоғыз жүз елу жетінші есепте бірінші тракторшы бір күнде төрт гектар жер жыртады онда бірінші трактор бір күнде төрт гектар жер жыртса онда бұл тракторшы X күнде төрт икс жер жыртады ал екінші тракторшы бір күнде алты гектар жер жыртады онда ол екінші тракторшы X күнде алты x жер жыртады енді бірінші тракторшы 90 гектар жер жыртқанда екінші тракторшы 80 гектар жер жыртып қойған мінекей төрт икс бұл бірінші тракторшы 90 гектар жер жыртып қойған ал екінші тракторшы 6 икс 80 гектар жер жыртып қойған қосылған 80. енді неше күннен кейін екінші тракторшының жыртқан жері бірінші тракторшының жыртқан жерінен артық болады дейді мына жағы екінші тракторшы еді екінші тракторшының жыртқан жері бірінші тракторшының жыртқан жерінен артық болады деп тұр Мұнда артық белгісін қоямыз да осы теңсіздікті шығарамыз х тарды теңсіздіктің сол жағына жинайық 4 x азайтылған 6 x кіші сандарды теңсіздіктің оң жағына жинайық 90 азайтылған 80 азайтылған 90 болады енді ұқсас қосылғыштарды біріктіреміз мұнда 2 x минус екі х кіші минус оннан теңсіздіктің екі жағында мына минус екіге бөліп жібереміз теңсіздіктің екі жағында минус теріс санға бөлсек онда теңсіздік таңбасы ауысады икс үлкен болады мин онды минус екіге бөлсек бестен сонда жауабы бес күннен кейін екінші тракторшының жыртқан жері бірінші тракторшының жыртқан жерінен артық болады келесі тоғыз жүз елу сегізінші есепте тігін шеберханасы жейделер мен көлектер тігу үшін дүкеннен елу бір метр мата сатып алды әрбір жейде екі метр матадан тігілсе әрбір көйлек екі бүтін оннан бес метр метрден кем емес матадан тігіледі. Тігін шеберханасы сатып алған матадан 8 жеде тіксе, қалған мата неше көлек тігуге жететіндігін бағалау керек. Мінекей, 8 жеде тіксе дейді. Жеделер әрбір жедені тігу үшін 2 метр мата кетеді. Онда 2 метрден 8 жеде тіксе, 2-ні 8-ге көйтеміз, 16 болады. 16 метр. Сонда 16 метрге жеде тігеді екен. Сонда барлығы 51 метр мата еді, оның 16 метріне жейде тігеміз елу бірден он алтыны аз азайтсақ 35 шығады сонда қалғаны 35 метр матаға қанша көйлек тігуге жететіндігін бағалау керек ал көйлектерді тігу үшін әрбір көлек екі метрден кем емес матадан тігіледі деп тұр 35 метрге X көйлек тігіледі деп алсақ 35 бес метрді икске бөлсек бұл екі бүтін үлкен немесе тең болуы керек Енді мына x-ті табу үшін мына жақта x бөлініп тұр. Теңсіздіктің келесі бетін өткізейік. x-ті сонда 35 үлкен немесе тең 2.5 көбейтілген x болады. Енді бұл жерден x-ті табу үшін 35 ті бөлеміз 2.5-ке. Бұл үлкен немесе тең болады x-тен. Сонда x кіші немесе тең 14-тен 14 болады екен. Сонда жауабы барлығы елу бір метрге он алты метрін жейдеге тіктік -тік. ал қалған отыз бес метріне он төрт көйлектен көп емес көйлектер тігіледі келесі тоғыз жүз елу тоғызыншы есептің біріншісін көрсетейін амалды орындау керек бұл жерде алымында тұрған сан мен бөлімінде тұрған санды қысқартуға болады жеті бүтін оннан екі мен нөл бүтін оннан сегіз қысқарады екеуін де нөль бүтін оннан сегізге бөлеміз мінекей нөл бүтін оннан сегізді нөл бүтін оннан сегізге бөлсек мында бір қалады ал жеті бүтін оннан екіні

Сонда тең болады бөлшек алымында 9 көбетилген мұнда 20, мына минусы бар. Онда көбетилген -20 болады. Көбетилген мұнда 1 бар, ал алдында минусы бар. Көбетилген минус -1 болады. Дәл сол сияқты бөлімінде жазып шықайық. 1 көбетилген мұнда -1 көбетилген -90 болады. Бұл тең болады. Ал мен бұл жерде былай жазып алайық минус жиырманы минус бірге көбейтсек жиырма болады сонда тоғыз көбейтілген жиырма ал енді бір мен минус бірді көбейтсек бір болады минус болады иә енді минус мен минус тоқсанды көбейтсек тоқсан болады бөлімінде ал енді осыны шығаратын болсақ тоқсан мен жиырма онға қысқарады мында екі қалады ал мында тоғыз қалат, және тоғыз бен тоғыз қысқарады да мында бірден қалады екеуінде де сонда бөлшек бөлімінде бір алымында екі қалды бұл екіге тең келесі есепте теңсіздіктерді шешіңдер дейді төртіншісін көрсетейін бұл жерде иксті табу керек иксті табу үшін мына бөліміндегі екіден құтылу үшін теңсіздіктің барлық жағын екіге көбейтіп шығайық сонда минус жетіні бірінші екіге көбейтсек минус он төрт болады кіші немесе тең екі икс қосылған бір бөлінген екіні екіге көбейтсек екі мен екі қысқарып кетеді да екі икс қосылған бір қалады бұл кіші енді мына екіні екіге көбейтсек төрт болады енді екі икс қосылған бір болып тұр мына бірден қосылған бірден құтылу үшін теңсіздіктің барлық жағында минус бірге қосамыз яғни теңсіздіктің барлық жағында минус бірге қосып шығамыз минус он төрт қосылған минус бір кіші немесе тең екі икс қосылған бірге қосамыз минус бірді бұл кіші төрт қосылған минус бір немесе теңсіздіктің барлық жағында бірден азайтып шығамыз десеңдер болады сонда мында минус он азайтылған бір болады ол минус он беске тең кіші немесе тең плюс бір мында минус бір тұр онда қысқарып кетеді жойылып кетеді да екі икс қана қалады бұл кіші төрт азайтылған бір үшке тең болады енді екі икс тұр икстің алдында екі тұр бұл екіден құтылу үшін теңсіздіктің барлық жағында 2-ге бөліп жереміз минус 15-ті 2 ге бөлсек минус жеті бүтін бес болады кіші немесе тең 2-ті 2 ге бөлсек x қалады кіші 2 екіге бөлсек бір бүтін оннан бес болады ал енді x-ті таптық енді бұл аралықты жазып қоятын болсақ минус жеті бүтін оннан бестен бір бүтін оннан ке дейін жеті бүтін оннан те -ті тік жақша болады себебі бұл икс тан кіші немесе икс қа тең деп тұр онда бұл да аралыққа жатады ал бір бүтін оннан бесте жай жақша болады себебі бұл икстан жай ғана үлкен болып тұр жауабы осындай болады келесі тоғыз жүз алпыс бірінші есептің төртіншісін көрісейін алдымен ортақ бөлімге келтіріп алайық мында теңсіздіктің сол жағында төрт қосылған жеті азайтылған үш бөлінген бес тұр ортақ бөлімі бес болады мында бестен ал мында бірден көбейтеміз ал мына жақта теңсіздіктің оң жағында ортақ бөлімі төрт болады мұнда бірден ал мында екіден көбейтеміз сонда бөлшек бөлімі мында бес ал алымында төртті беске көбейтсек жиырма қосылған жеті игек азайтылған үш бұл үлкен болады ал мұнда бөлімі төрт алымы үш иек қосылған бес азайтылған алты игрек болады ал енді астына жазайық бөлімі бес ал алымында жиырма азайтылған үш тұр онда он жеті болады қосылған жеті ерік. үлкен болады бөлшек бөлімі төрт ал алымында бесті жазып қояйық және үш ик азайтылған алты игек тұр онда азайтылған үш ик болады енді пропорцияны қолданып мына төртті алымында тұрған он жеті қосылған жеті иркке көбейтеміз ал мына бесті мында көбейтеміз мінекей төртті көбейтеміз он жеті қосылған жеті ерікке. теңсіздігін жазып қоямыз үлкен болады бесті көбейтеміз бес азайтылған үш ерікке. сонда 4 он жетіге көбейтсек алпыс сегіз болады қосылған төртті жеті ирикке көбейтсек жиырма сегіз ерік болады бұл үлкен енді бесті беске көбейтсек жиырма бес енді бесті минус үш ерікке көбейтсек Минус 15 ерек болады. Енді еректерінің теңсіздіктің сол жағына шарайық. Ал сандырды теңсіздіктің оң жағына жазамыз. 28 ерек қосылған 15 болады. Ерекін жазып қойамыз. Үлкен 25 азайтылған 68 болады. Сонда ұқсас қосылыштарды біріктіреміз. 28 ерекке 15 ерекке қоссақ, 43 ерек шығады. Бұл үлкен. Ал енді 25-тен 68 азайтсақ, минус 43 шығады. Ал енді иректің алдында тұрған 43-тен құтылу үшін теңсіздіктің екі жағында 43-ке бөлеміз. Сонда теңсіздікті оң санға бөліп тұрмыз, онда теңсіздігіміз сақталады. Игрек үлкен болады. Минус 43-ті 43-ке бөлсек, минус 1 болады. Сонда теңсіздігіміздің жауабы 1-ден плюс ге дейін болады ал келесі тоғыз жүз алпыс екінші есептің мына теңсіздікті шығару керек ортақ бөлімге келтірейік мында төрт және алты бөлімдері бөлімдерін он екіге келтіруге болады мында үштен береміз ал мында екіден береміз ал мында бөлімдерін алтыға келтіруге болады мында екіден көбейтеміз ал мында үштен сонда бөлімі он ал алымы үшті көбейтеміз бес икс азайтылған үшке 15, бес аз икс азайтылған тоғыз шығады енді минус он бір иксті екіге көбейтсек минус жиырма екі болады бұл үлкен немесе тең енді келесі бөлімі 6 болды ал алымында екіні көбейтеміз екі көбейтілген бір минус икске екі мен екіні көбейтсек төрт болады сонда төртті жақша ішіндегі бір азайтылған икске көбейтсек төрт азайтылған төрт икс болады енді қосылған үш 3 үшке көбейтсек тоғыз x болады енді бөлшек бөлімі он екі алымы он бес тен 22 екі иксті азайтсақ минус жеті болады азайтылған тоғыз жазып қоямыз бұл үлкен немесе тең мұнда төрт жазып қоямыз минус төрт x қосылған тоғыз x қосылған бес x болады бөлімінде алты енді бөлшектің бөлімдерінен құтылу үшін теңсіздіктің екі жағында он екіге көбейтіп жіберейік онда он екіге көбейтіп жіберсек екі жағында мына он екі мен он екі сонда минус жеті икс азайтылған тоғыз қалады бұл үлкен немесе тең ал мына жақты он екіге көбейтіп жіберсек алты мен он екі қысқарады да он екіде екі қалады ал мында бір қалады сонда екіні мына алымына көбейтеміз сонда екіні төртке көбейтеміз бірінші сегіз болады қосылған екіні бес ке көйтсек, он x болады енді осы теңсіздікті шығару оңай икстарын теңсіздіктің сол жағына шығарайық минус жеті азайтылған он x болады бұл үлкен немесе тең ал сандарды теңсіздіктің оң жағына шығарайық сегіз қосылған тоғыз болады ал енді ұқсас қосылғыштарды біріктіреміз мына екеуінен минус он жеті болады бұл үлкен немесе тең ал мына екеуін қоссақ он жеті болады енді икстің алдындағы минус он жетіден құтылу үшін теңсіздіктің екі жағында минус он жетіге бөліп жібереміз теңсіздіктің екі жағында теріс санға бөлсек теңсіздік таңбасы ауысады икс кіші немесе тең болады он жетіні минус он жетіге бөлсек минус бір болады сонда ик кіші немесе тең минус бірден онда минус шексіздіктен жауабы минус бірге дейін болады минус бірде тік жақша болады себебі X кіші немесе тең немесе тең деп тұр бірге минус бірге тең бола алады икс жауабы осындай болады келесі тоғыз жүз есепте атқыш он бес рет атты дейді ол әрбір атқанда нысанаға дәл тигізгені үшін 6 ұпай алатын болса әрбір бос атқан үшін екі ұпайдан айырылады дейді барлығы он бес рет атқан егер осы он бес рет атқанның иксін тигізсе икс оғы тиді десек онда тимеген бөлігі он бес азайтылған x болады. Бұл кезде атқыш нысанаға тимеген. Тимеді деп қойамыз. Ал енді атқыш нысанаға тигізген үшін 6 пайдан жинап отқан 6 көбейтілген x болады. Ал нысанаға тигізбеген үшін 2 пайдан айрылып отырған. Онда 2 пайдан айрылып отырса, мынаны көбейтеміз -2-ге. Сонда осы екеуін қоссақ, жалпы ұпай саны шығады Келе сөйлемді оқимыз атқыш ойын соңында 34 ұпайдан артық жинау үшін оның нысанаға дәл тегізу санын бағалаңдар дейді сонда мына екеуін қоссақ жалпы ұпай саны шығады бұл жалпы ұпай саны 34 ұпайдан артық жинау керек сонда 6x қосылған минус екіні көбейтеміз 15 азайтылған азайтылған ке бұл жалпы ұпайы 34 ұпайдан артық болу керек осы теңсіздікті шығарамыз. 6x. Енді -2-ні мына жақша ішіне көбейтеміз. Бірінші -2-ні 15-ке көбейтсек -30 шығады. Ал -2-ні -x-қа көбейтсек қосылған 2x шығады. Бұл үлкен 34-тен. Ал енді мына жерде 6x-пен 2x-ті қоссақ 8x шығады. Ал мына 30-ды теңсіздіктің келесі бетіне өткіземіз. 8x үлкен болады 34 қосылған 30 болады. Сонда 8x үлкен 64-тен, бұл жерде теңсіздіктің екі жағында мына 8-ге бөліп жібереміз. Сонда x үлкен 64-ті 8-ге бөлсек 8 шығады. Сонда жауабы артқыш 8-ден көп нысанаға оқ тегізген. Келесі 964-ші есепте құлан мен шудың арасы, мына жақ құлан болсын, ал мына жақ шудың арасы. Осы екі құлан мен шудың арасы жүз он километр дейді жүз он километр ал енді құланнан он километр бөлінген сағат жылдамдықпен велосипедші шыққан осы уақытта қарама қарсы бағытта шудан мотоциклші мотоциклші шыққан ал мында велосипедші шыққан олар бір бірімен екі сағаттан кем уақыт өткенде кездесу үшін мотоциклшінің жүру жылдамдығы қандай болуы керек екендігін бағалау керек велосипедшінің жылдамдығы берілген мотоциклшінің жылдамдығын бағалау керек олар қарама бағытта жүреді және екі сағаттан кейін екі сағаттан кем уақытта кездесуі керек сонда уақыттың формуласын жазайық т ті тең болады с бөлінген в s дегеніміз бұл арақашықтық ал в дегеніміз бұл жылдамдық ал енді екі сағаттан кем уақыт өткенде кездесу үшін дейді онда біз былай жазамыз S деген бізде ол 110 ға тең ал жылдамдық велосипедшінің жылдамдығы 14 км бөлінген сағатқа тең ал мотоциклдің жылдамдығы бұл белгісіз X деп аламыз сонда бұл жылдамдыққа екеуі қарама қарсы бағытта жүріп келе жатқандықтан жылдамдықтары қосылады 14 қосылған X болады ал енді осы екеуі олар бір бірімен 2,5 сағаттан кем уақыт өткенде дейді 2,5 сағаттан кем уақыт өткенде кезесі үшін дейді. Онда кіші 2,5-тен деп осы теңдеуді теңсіздікті шығарамыз. Пропорция құраймыз. 14 қосылған x-ті қарама-қарсы тұрған 2,5-ке көбетіп жереміз. Сонда 110 кіші болады. 2,5-се көбейтеміз 14 қосылған x-ке. Сонда 110 кіші 2,5-ті 14-ке көйтсек 35 болады. Ал 2 бүтін 5-ті x-ге көйтсек, қосылған 2 бүтін 5 x болады. Ал енді мұна 35-ті 110-ның қасына өткізейік. 110 азайтылған 35 болады. Ол сонда 75 кетен. Сонда 75 кіші болады 2 бүтін 5 x-тен. Енді бұл жерде x-ті табу үшін теңсіздіктің ек жағында 2 бүтін 5-ке бөліп жереміз. 75-ті 2 бүтін 5-ке бөлсек 30 шығады. Бұл кіші болады екі бүтін оннан бес иксті беске бөлсек x болады сонда біздің иксіміз отыздан үлкен екен сонда жауабы мотоцикл үшін жылдамдығы отыз километр бөлінген сағаттан артық болу керек осымен бүгінгі есептеріміз аяқталды келесі кездескенше сау болыңыздар